Абылайхан резиденциясы музей кешенінде көрнекті ағартушы алаш қайраткері Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойына арналған жылжымалы көрме ұйымдастырылды. Оның ашылуына өлкеміздің құрметті азаматтары, колледж студенттері және оқушылар қатысып, жастар қоғам қайраткеріне арналған өлең жолдарын оқыды. Тілшіміздің бейнематериалында. Ахмет Байтұрсынұлы қазақ халқының 20-шы ғасыр басындағы ұлт азаттық қозғалыс жетекшілерінің бірі, мемлекет қайраткері, ақын және қазақ тіл білімі мен әдебиетінің негізін қалаушы публицист. Іс-шараның мақсаты ұлт ұстазы болған ағартушының өмірбаянын жастарға баяндап, өскелең ұрпақ арасындағы патриотизмді насихаттау. Ахмет Байтұрсынұлы өз замандағы ұлттық интеллигенцияның белді өкілі болған. 20-шы ғасыр басындағы Ахмет атамыз сияқты алаш қайраткерлерінің мақсаты ұлттық автономия құрып, мемлекеттілігімізді қайтару еді. Әсіресе Ахмет Байтұрсынұлы қазіргі әліпбиіміздің негізін қалап, тіл біліміне қосқан орасан еңбегін бағалауымыз керек. Қазақ тарихындағы Ахмет атамыздың орны ерекше. Осы себепті оның мерейтойы жоғары деңгейде атап өтілуі тиіс деп санаймын. Ұйымдастырушылар Ахмет Байтұрсынұлының өмірі мен қызметін мысал ете отырып, жастарға отанға қызмет етудің ерен үлгісін баяндады. Ұлы тұлғаның өлеңдері мен аудармалары жинақталған кітаптар, Қазақ және Айқап газеттерінде жарық көрген мақалалары қонақтар назарына ұсынылды. Іс-шараға Мағжан Жұмабаев жоғарғы колледжінің студенттері, еңбек ардагерлері мен оқушылар қатысып, жастар алаш қайраткеріне арналған жыр жолдарын оқыды. Тарих тақта өшпейді беделдерім. Солған жандар қырандар өлең көгін. Еңбегіңіз болмаса дана атамыз, ойқас пен елі сүрме төреңдерім. Мен бұл жазған өлеңімде Ахмет атамыз сияқты болыңдар, бірлікке ынтымаққа шақырдым. 40 мысалдың негізге алып отырып, сол 40 мысалдағы жан-жануарлар, адамдар сияқты жан-жаққа шатырып, шашылып кетпей, жұдырықтай жұмылып, бірлікте болуға шақырдым. Бұл кісінің арқасында балалар әдебиеті қалыптасты, біздің қазір жазып жүрген кириллицамыз қалыптасты. Егер де осы кісінің еңбегі болмағанда, біз бүгінгі күнге осындай жетістікке жете алмас едік. Бәлкім Қазақстан деген жеке мемлекет атан басып едік. Іс-шара алдағы 3 күн бойы жалғасады, ал ұлт ұстазымен байланысты құнды жәдігерлер мен кітаптарды көрермен кез келген уақытта музей кешенінен көре алады. Әміре Ақбатай, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.